Жол сапасына қатысты арыз шағым азаймай отыр. Халықтың сапаға көңіл толмайды. Мәселен, Жетісу облысының тұрғындары асфальт төсеу технологиясын сақтамаған мердігердің жұмысын тоқтатқан. Сондай-ақ Ақтөбе, Түркістан және Ұлытау облыстарында да жол жөндеу жұмысының қарқыны төмен. Бұл мәселе президент назарынан тыс қалған емес. Мемлекет басшысы 2025 жылдың соңына дейін республикалық тас жолдың барлығын нормативтік жағдайға келтіруді тапсырған болатын. Айталық, биылдың өзінде 2,5 шақырым республикалық жолдарда жөндеу жұмыстары басталды. Қарағанды Алматы, Ақтөбе Қандағаш, Атырау Астрахан және Талдықорған Өскемен жобалары жүзеге аса бастады.